Ассалаумағалейкум. Мына кормушканы қазір істеп бітірдім. Как бы крышканы орнына мынаны қоя салдым. Үйде бар затпен шелек түп жағы сәл тесілген еді. Тостақ ескі. Мынау жем түскен кезде мынақта тұрып қалмайды да, жанынан тайып барады тесіктерге. Болтпен, ұзын болтпен қатырып қойдым. Астында легенге мынау тазик, ескі тазик ручка сынған бар еді. Как бы мынақтан шыққан кезде мынадан түсе береді да, тесігінен. Қалай істеуге болады деп көп сұрап жатқан еді. Міне, ешқандай қиындығы жоқ. Кормушканың. Бұны үндіктерге істеп жатырмын. Мынау бастары спокойно сияды. Мынау ілу тұрады осылайынан. Кормушка. Қазір жемдерді жеп жатыр олар. Бидай салып көрсетейін. Бидай да келді. Осы пример көрсетіп жатырмын да. Мына шыққан сайын тесіктен түсе береді. Мына шыққан сайын тесігінен кеп жатыр. Мынаяқтағы тостақ жанынан тайып кете береді да. Осылай іліп қою керек, подвесной қылып. Осылай тұрады. Үйдегі бар зат қой, еш нәрсе сатып алған жоқпын.